Енді осы және өзге де жаңалықтары жөнінде толығырақ. Нұрсұлтан Назарбаев ақшаны сауатты жұмсай алмаған шенеуніктерге шүйлікті. Бүгін үкіметті тегі жинап кеңес өткізген президент министр мен әкімдердің басынан сипап қойған жоқ. Әсіресе бюджеттің миллиардтарын оңды-солды таратуға әуес қаржы министрін қатал сынға алып, соңғы ескерту жасады. Атқамерлерді аямаған елбасы тек ұлттық банк төрағасына келгенде жібіп сала берді. Ақшевті жақтап сөйлеген ол оған ешкімнен қорықпай батылырақ қимылдауға кеңес берді. Экономикадағы кедергілер мен дамудағы олқылықтар жайлы көп айтқан Нұрсұлтан Назарбаев парамен ұстаған шенеуніктердің аш көздігін сатқындыққа теңеді. Жәудір Оразхан толығырақ. Ақордадан үкімет үйіне арнайы келген президент бүгін министр мен облыс әкімдерінің шаңын қақты. Әсіресе бюджеттің миллиондарын аймақтардың тағы да ұқсат алмауы елбасының қатты шамына тиді. Өйткені былтыр 36 миллиард теңге сол күйі игерілмеген. Ал бұған жауапты Бақыт Сұлтанов тым жомарт, үнемді білмейтін қаржы министрдің осы кеңпейілдігі өзін орға жығатын сынды. Жыл бойына ақшаны алмай келеді. Сенген осы мінекі жылдың аяғында сен оны не асывай не деп айтпасын деп, ноябрь-декабрьде ақшаны қайда болса да шашады. Әйтеуір алып-алып ақшаны, а ты добрый, бәріне бере бересің, анағанда мынағанда. Вот теперь второе тебе предупреждение. Смотри, третий для тебя будет очень плачевный. Сұлтановтың тым жұмсақтығымен шенеуніктердің қолда бар ақшаны жұмсай алмауының кесірінен мектеп, аурухана мен балабақшасында әлеуметтік нысандардың құрылысы аяқталмай қалған. Бүгін таяқтың бір ұшы елге инвестиция тарту мен индустрияға жауапты Жеңіс Қасымбекке де тиді. Себебі 150 миллиард теңге жұмсалған 72 зауыттың біразы қайта жабылып қалған. Министрлерді аяусыз сыбаған Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық банктің төрағасына келгенде жібіп сала берді. Президент соңғы уақытта сынның астында қалған Данияр Ақышевті арқадан қағып ешкімнен қорқып. Я смотрю и вижу, чем больше Национальный банк начинает наводить порядок, тем больше нападки на председателя Нацбанка, которого я стопроцентно поддерживаю. Это делают акционеры и спонсоры которых вот здесь сидят, в этом зале некоторые, никого не бойся, никого. И кто будет вмешиваться лезть, скажи мне фамилию. Есть. Сондай-ақ мемлекет басшысы бюджетке алақан жайып отырған облыс әкімдеріне де шүйлікті. Өңірге инвестор тартып, жергілікті кәсіпкерлерді мемлекеттік бағдарламаға араластырудың орнына науқаншылдыққа әуес. Ал бизнесмендерді негізсіз сотқа сүйреу тыйылмай тұр. Осылай деген елбасы бюджет ақшасына қол салып, сенім нақтай алмаған шенеуніктерді түрмеге жабудан басқа жол жоқ екенін ашына айтты. Қиын болса ол жұмыс, онда жылжыңдар басқа жаққа қарай. Тәрбиелеп, өсіріп, болашақпенен жіберіп, осы жерде өсіріп, алып кеп, кішкентай жұмысқа қойып, қадағалап, өсіріп, алып келесің, содан кейін барады да түрмеге түседі. Я переживаю больше, чем родители вот этих людей, чем они. Напрасно. Мне кажется, это предательство просто государственных интересов и доверия, которые оказываются. Бұдан былай да отанына сатқындық жасағандармен күрес күшейе бермек. Соның дәлелі ретінде былтыр 3000-ға тарта атқамінер істі болған. Мемлекетті қызметкерлердің паралығын тоқтату үшін олардың жалақысы еселеп көтерілуі мүмкін. Айтсе де бұдан аш көздіктің тыйларына Нұрсұлтан Назарбаев аса сеніңкіремей отыр. Жағдай түзілгеннен кейін көтереміз, оны жасаймыз. Цель заключается, чтобы зарплата государственных служащих приблизилась к бизнесу. Сонда қоймай, ай, бірақ қазақ қоймайды. Аз болады, қанша берсеңдер. Осылайша министрлер мен әкімдердің шала жұмысын 3 сағат бойы сынаған президент жетекке ер алмағандармен бірден қоштасатынын қатаң ескертті. Өйткені жыл сайын ауқымды жобаларға деп қыруар қаржы бөлінгенімен олардың іске асуына Нұрсұлтан Назарбаевтың көңілі толмай отыр. Сондықтан енді бюджеттің әр тиынына бақылау күшейеді де, ал миллиардтаған теңгенің тиімді жұмсалуына үкімет мүшелері басымен жауап беретін болады. Жәудір Оразхан, Саят Тастанов, КТК, Астанадан.